Аллаға шүкір, 17 жекпе-жек өткіздім, соның 16-сында жеңіске жетіппін. Міне, мына соңғы жекпе-жегімде алғаш рет жеңіліске ұшырадым. Сол маған сынақ болып келді. Енді біз мұсылман баласы болғандықтан, сынақты жеңуге ең алдымен сол ислам діні көмектесті деп ойлаймын. Біз енді өмірдің басы қызық, жалғасы сынақ демекші, кез келген адам баласына сынақ келеді. Сол сынаққа шыдай ма, шыдамай ма, ол Алланың қолында. Аллаға шүкір, Алла сынақты беруші де Алла, оған былайша айтқанда иммунитетті қалыптастыратын да Алла.